Қарағанды облысында әлеуметтік маңызы бар 5 түрлі азық-түлік тауары қымбаттаған. Олар негізінен өңірде өндірілмейтін өнімдер. Айталық, өткен жылмен салыстырғанда қарақұмық 300-ден 405 теңгеге, қант 158 теңгеден 284 теңгеге, ал сұйық майдың литрі 2 есеге дейін қымбаттаған. Бағаға негізінен пандемия мен әлемдік нарықтағы қымбатшылық әсер етуде, дейді мамандар. Десе де облыстың тұрақтандыру қорында әлеуметтік маңызға ие азық-түлік тауарларының қазір 313 тоннасы сақтаулы. Жақын күндері тағы 272 тонна қант сатып алынады. Қазір бүгінгі күнге өзіміздің оңтүстік өңірден келген тауарлардың көбеюіне байланысты бағасы қазір түсіп отыр. Бәсекелестік бір-біріне әсер етіп бағасы түсуге келеді. Енді осы шілде айының 2-ші жартысынан бастап 20-сына қарай біздің өзіміздің тауар өндірушілер осы өз өнімдерімізді шығарады.